Хочется отличной рекламы? Забирайте все! Этой зимой мы режем цены пополам. С 1 января на Рика ТВ, Актуберадио и в газете «Эврика». Телефон отдела продаж 220-250-222-300. Ассаламу алейкум. Эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтары. Сіздермен бірге Азамат Әбілқайыр. Бүгін президент Нұрсұлтан Назарбаев білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиевті қабылдады. Министр мемлекет басшысына білім беруді және ғылымды дамытудың 2016-2019 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасының іске асырылу барысы жөнінде есеп берді. Президент әсіресе жекелеген пәндерді ағылшын тілінде оқытуға көшу үдерісіне ерекше тоқталды. Сағадиев мектептерді Назарбаев зияткерлік мектептерінің тәжірибесі бойынша жаңа мазмұнға көшірудің нәтижелері жөнінде де айтты. Қазақстан Ливанға бір рота бітімгер аттандырады. Бұл туралы қорғаныс министрінің орынбасары Талғат Мұхтаров мәлімдеді. Оның айтуынша, қажет рәсімдер жасалған, енді Біріккен Ұлттар ұйымының кейбір талаптарын орындау алды. Күзде шамамен 120 адам жөнелтіледі. Қазір үлкен дайындық жұмыстары жүріп жатыр. ArcelorMittal Теміртау компаниясында жазатайым оқиға салдарынан жұмысшы қаза тапты. Металлургиялық комбинаттағы оқиға бүгін таңертең болған. Кранмен көтеріп жатқанда арқан үзіліп кетіп, конвертерлік цехтің жабдығы 45 жастағы жұмысшының үстіне құлаған. Оқиғаның мән-жайын анықтау үшін арнайы комиссия құрылды. Атыраудың Ақжайық табиғи резерватында тұтанған өртті екі тәуліктен бері сөндіре алмай жатыр. Кеше алдымен қаныш жанып, кейін басқа жерлерге тарала бастаған. Қатты желден бүгін түске дейін 4,5 гектар жер өртеніп, сулы балшықты аумаққа дейін жеткен. Тілсіз жауды ауыздықтауға көрші ауылдың тұрғындары да көмектесіп жатыр. Қатты жел оты үдете түскен. Балшықтан ауыр техникаларда өрт ошағына жете алар емес. Мәскеуден Қырғызстанға бет алған автобусқа қарақшылық шабуыл жасалды. Оқиға 6 сәуір күні Ақшат ауылына жақын жерде солтүстік айналма жолда болған. Белгісіз біреулер көліктегі адамға оқ атқан. Оқ деген ресейлік Ақтөбе теміржол ауруханасында жатыр. Ақтөбеде шетелдік жолаушылар автобусына қарақшылық жасалды. Оқиға 6 сәуірде болған. Ақшат ауылы маңындағы солтүстік айналма жолдың жиегінде тұрған шағын автобустағы адамға белгісіз біреулер оқ атқан. Ақша мен алтын бұйымдарын қолды қылыпты. 6 сәуірде шамамен сағат түнгі бірде белгісіз тұлғалар қару қолданып, Ақшат ауылының маңында тұрған Mercedes-Benz автокөлігінің жолаушысына қарақшылық жасап, ақша және алтын бұйымдарын қарақшылық түрде алып кеткен микроавтобус Қырғызстан Республикасының азаматына тиесілі. Олар Москва қаласынан өзін Қырғызстанға бара жатқан. Зардап шегуші Ақтөбе қаласының ауруханасына жеткізілді. Осы дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі бойынша қылмыстық іс қозғалып тергеу амалдары жүргізілуде. Ақтөбедегі қарақшылыққа қатысты Қырғызстанның ішкі істер министрлігі де түсінік берген болатын. Ресми ақпаратта оқ деген 35 жастағы жолаушының Ресей азаматы екен айтылған. Тәжікстанның тумасы. Ресей Қазақстан мемлекеттік шекарасын жаяу кесіп өткен. Ол Ресейден келе жатқан Mercedes-Benz шағын көлігінің 30 жастағы жүргізушісіне Шымкентке жеткізіп тастау туралы өтініш жасапты. Қырғызстандық жүргізуші келіскен. Автобуспен бірге шекарадан тағы бір Қырғызстан азаматы көлігімен өткен. Ресми ақпаратқа сәйкес кешке қарай екі жүргізуші көліктерін Ақшат ауылы маңында қалдырып қалаға кеткен. Автобуста жолаушы жалғыз өзі қалған кезде қарақшылық шабуыл жасалыпты. Қазір Ақтөбе теміржол ауруханасында жатыр. Бүгінге дейін жағдайы ауыр болғандықтан жансақтау бөлімінде жатыпты. Қазір травматология бөлімі дәрігерлерінің бақылауында. 35 жастағы науқас Абдуллаев біздің ауруханаға 6 сәуірде түнгі сағат 2-де жедел жәрдем бригадасымен жеткізілді. Алған жарақаты көп, бірден жансақтау бөліміне жатқызылды. Бүгіннен бастап жарақат бөліміне ауыстырылды. Науқастың қазіргі жағдайы орташа ауыр. Қарақшылар ұсталмады. Қазір сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Облыстық ішкі істер департаменті мен прокуратура бақылауға алған. Асель Салимова, Алексей Оразов, Тәулік.
Ақтөбеде ескі лифтер тоқтатылды. Арнайы комиссия құрылған. Қазір қайғылы оқиға болған 12-ші шағын аудандағы нөмірі 19-ші үйге жауапты Жәнібек сервис жауапкершілік шектеулі серіктестігіне тиесілі екі үйдің 6 жедел сатысы тоқтап тұр. 28 жастағы журналист Айзат Әбдісаматтың өлімінен кейін шахарымызда тұрғын үйлердегі жедел сатыларды жаппай тексеру үшін арнайы комиссия құрылды. Қалада 700-ден астам лифт болса, оның 200-ден көбі жарамсыз. Қазір қайғылы оқиға болған 12-ші шағын аудандағы номер 19-ші үйге жауапты Жәнбек сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі 6 жедел саты тоқтатылды. Кешегі жағдайдан кейін лифтлерді, ескі лифтлерді 20 жылдан асқан тоқтатылды. Ол 11-ші дом, 5-й микрорайондығы, 90-ші ауданның 19-ші үйлері 4 подъезді. Общий 6 лифт тоқтап тұр бүгінгі жағдайда. Тұрғындар лифт пайдаланған үшін айына пикке 400 теңгеден төлейді. Сол ақшаға жедел саты жөнделу тиіс. Алайда пәтер иелері кооперативінің төрағасы Кенен Жәнібеков тұрғындардың барлығы бірдей ақша төлемейтінін айтты. Жедел сатыларды жөндеуге қаржыны өз қалталарынан шығарып жүр. Оған қоса лифттің қосалқы бөлшектері соңғы 1-2 жыл ішінде қымбаттап кеткен. Лифтлер жекенің қолында, олардың жарамды жарамсыздығын бақылайтын мемлекеттік мекеме жоқ. 2016 жылға дейін термо жаңғырту 2020 бағдарламасы аясында лифттер ауыстырылып келген. Ол кезде 26 лифт ауыстырылған. Қазір жедел сатыларды ауыстырып жөндеу бағдарламаға енбейді. Қайғылы оқиғадан кейін арнайы комиссия жұмысын баста. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының қызметкерлері мен төтенше жағдайлар департаментінің мамандары өзгеде сарапшылар қаладағы барлық жедел сатыны тексереді. Сегодня создана комиссия. Бүгін көп қабатты тұрғын үйлердегі жедел сатылардың техникалық қызметін тексеру үшін арнайы комиссия құрылды. Олардың қатарында жергілікті атқарушы орган қызметкерлері де бар. Комиссияның алғашқы қорытындысы 20 сәуірде белгілі болады. Жұмысты 30 сәуірге дейін бітіру жоспарланған. Комиссия құрамында 8 адам бар. Естеріңізге салайық, Ақтөбелік Айзат Әбдісамат 12-ші шағын аудандағы номер 19-ші үйдің жедел сатысына қысылып алған жарақатынан көз жұмды. Анасының өліміне 3 жасар қызы куә болған еді. Сенбіде қалың жұрт Айзатты ақтық сапарға шығарып салды. Әсел Салимова, Алексей Оразов, Тәулік. Бүгін қалалық жұмыспен қамту орталығында жазасын өтеп шыққандарға арналған бос жұмыс орындар жәрмеңкесі өтті. Түрмеден жақында ғана босап шыққан жұмыс істеуге кіріскен азаматтарға қаладағы мекемелер 160-тан астам жұмыс түрін ұсынды. Алайда жәрмеңкеге келген адам қарасы аз. Сотталған адамға жұмыс табу өте қиын. Жұмыс берушілер сотталғандығым туралы анықтаманы көрсе, мен жайды тыңдамастан жұмысқа алудан бас тартады, дейді жәрмеңкеге келген Адайбек Нұрлыбаев. Өмірінің 5 жылын теміртордың арғы жағында өткізген Адайбек, 2 апта бұрын мерзімнен бұрын шартты жазамен бостандыққа шыққан. Кезінде қателестім, жазаландым, түрмеде отырып түзелдім. Өмірге деген көзқарасым өзгерді, дейді ол. Абақтыға түспей тұрып Адайбек құрылыста жұмыс істеген, үйдің ішкерлеу жұмыстарын істейді, су құбырларын өткізеді. Бес аспап маман қазір жұмыс таба алмай жүр. Қалалық жұмыспен қамту орталығы бағыттаған жұмыс орындары бұның бұрын сотталғанын білген кезде құжаттарын қайтып береді екен. Жұмыс табуға қиын. Бір жерге барсаңдар, айтады, вот отырған адам керек емес, солай-солай, потому что, ну, не знаю, подозрения какие-то. Я сенбейді. Адайбек сияқты жұмысы жүрген жазасын өтеушілер бүгін қалалық жұмыспен қамту орталығында өткен жәрмеңкеге шақырылды. Істі болғандар жұмыс табатынына сенбеді ме, санаулы адам келді. Оларға құрылыс, қызмет көрсету саласында 160-тан астам жұмыс түрі ұсынылды. Мәселен, ЖБИ-25 зауытына күзетші, КамАЗ жүргізушісі, ағаш ұстасы секілді 10 шақты маман қажет. Бізге ол жазасын өтегенде олар да азаматтар жұмыс істеп отқан біздерде бар. Үшінші жаңағы колония поселениемен жұмыс істеп жатырмыз, договормен. Біздерде қазір 7-8 адам жұмыс істейді, қазір оларда жұмыс істеп жатыр, жақсы. Талап бәріне бірдей ғой, барлық жұмысшыға. Сол бойынша қабылдаймыз жұмысқа. Алдыңғы жылдарға қарағанда биылғы жылдары квота бойынша жұмысқа алу, мекемелердің тарапынан жұмысқа алу белсенділігі артып келеді. Өйткені олардың өздері бас тартпаса, мекемелер алуға дайын. Әсіресе құрылыс саласы бойынша. Қалалық жұмыспен қамту орталығы мамандары жыл басынан бері жазасын өтеп шыққан 7 адамды еңбекке орналастырған. Ал пробация үйі жобасы аясында бір жылдың ішінде 34 адам тұрақты жұмыс тапты. Пробация үйіне ағымдағы жылдың басынан 143 адам жолықты. Олардың 34-ті
ресми жасайт, 38 ресми түрде жасайт, 24 бейресми түрде жасайт, және 47-сі әртүрлі себептерге байланысты бас тартып отыр. Олардың ішінде декреттік демалыста отырғандар бар, денсаулығына байланысты құжаттары жоғалған әртүрлі себептер. Сонымен бірге 34 адам жұмыспен қамтылдың белсенді шараларымен жылдың басынан бері қамтылды. Мамандығы жоқ азаматтар қысқа мерзімді курстарға бағытталып жатыр. Жазасын өтеп шыққандардың арасында дәнекерлеуші, ағаш шебері, автослесарь, аспаз кәсібін игеруге ниет білдіріп, оқып жатқандар бар. Гүлвира Сейтянова, Сергей Калашников, Тәулік. Сенбі күні қалада серпін көрме жәрменкесі өткізілді. Түрмеде отырғандарды жұмысқа алған 16 кәсіпкер ағаш, темір, темір бетоннан жасалған бұйымдар мен киімдерді сатуға шығарды. Көрмеге облыс әкімі Бердібек Сапарбаев та келді. Ол ақтөбеліктерді түрмелерде кәсібін жүргізіп отырған кәсіпкерлерді қолдауға шақырды. Әсіресе осы Ақтөбе қаласында бүгінгі мына жәрменкені біздің өткізіп отырғандағы мақсатымыз солардың шығарып атқан өнімдерін біздің енді мынау кәсіпкерлер, құрылысшылар көрсін, бағаласын. Одан кейін жаңағы айтылғандай сол біздің кәсіпкерлерменен осы мекеменің басшылары меморандумға, яғни келісімге отырып, осы мына сапасы жағынан қазіргі талапқа, стандартқа сай келетін өнімдерді, екінші жағынан оның енді бағасы нарықтағы бағамен салыстырғанда әлдеқайда арзан, и одан кейін мына конкурссыз бірден осы келісімшарт арқылы алуға болады. Өмірде дұрыс қадам жасамай, заңды бұзып, қылмысқа тартылып, жазасын өтеп отырған азаматтарға көмек беру керек. Оларға мамандық беру, әлеуметтік қолдау, жұмысқа орналастыру біздің міндетіміз, деді аймақ басшысы. Серпін көрме жәрменкесі нәтижесінде білім, денсаулық сақтау, жеке кәсіпкерлік саласының өкілдері жазасын өтеушілерге тапсырыс беруге келісті. 60 шақты меморандумға қол қойылды. Бүгін Ақтөбе студенттер арасында World Skills Қазақстан Ақтөбе 2018 аймақтық чемпионаты басталды. Жұмысшы мамандығына оқып жатқан жастар жарыста өз кәсібінің мәртебесін қорғап шығуы қажет. Осымен 4-ші жыл қатарынан өтіп жатқан чемпионатқа биыл 21 кәсіптің болашақ өкілдері қатысуда. 18 бен 22 жас аралығындағы 120 қыз бозбала 5 күн бойы шеберлік байқасады. Айман Болатқызы. Шығармашылық академиясында бүгін World Skills Қазақстан Ақтөбе 2018 аймақтық чемпионаты басталды. Бұл олимпиада веб-дизайн, электрожөндеу, аспаздық іс, шаштараз, киім модельдеу секілді 21 жұмысшы кәсіп бойынша өтеді. 18 бен 22 жас аралығындағы 120 үміткер өзінің болашақ кәсіби маман екенін дәлелдеп шығуы қажет. Облыстағы 25 колледжден үміткерлер жиналды. Алда қойылған мақсат негізінен осы колледжде біз шаштаразлық іс, World Skills ең алғашқы рет өтуде, және де алғашқы үш мамандықты қабылдаушы біздер болып есептелеміз. Және де ең бастысы колледжде жауапкершілік, жоғарғы деңгейлік, ұйымдастырушылық, және де сол бойынша терең біліммен өз мамандығыңды игере отырып, терең білім арқылы өзіңді жан жақты көрсету, және де өз ісінің маманы болу, және де жұмыскер мамандықтарын одан әрі қарай жоғары деңгейге көтеру. Тек қана өнерді ғана емес, тек жұмысшы мамандықтарын биікке көтеру болып есептелінеді. Бұл жарыстың ең басты мақсаты. Чемпионат шеңберіндегі байқаулар материалдық базалары мықты деген Ақтөбенің политехникалық байланыс және электротехника, құрылыс және бизнес, сервис, өнеркәсіптік технологиялар және басқару колледждерінде және Хромтаудағы Тау-Кен техникалық колледжінде өтеді. Сайыскерлерді бағалаушы сарапшылар, кәсіпорын мен әлеуметтік серіктестіктердің жетекші мамандары. 2015-те бастағанбыз. Содан бері Ақтөбе облысында 2015-те бірақ компетенция болса, бүгінгі күні 24 компетенция болды. Сонда 4 жылда 24 компетенцияға өскен Ақтөбе облысы шы. Бұлай қарап тұрсақ, өте үлкен дәреже, үлкен табыс деп ойлаймын. Үздіктерді біз енді сарапшылар жиналамыздағы программа бойынша, енді халықаралық программа ғой біздікі. Сол программа бойынша жұмыс істейміз біз. Ол қабілеттік, іскер азаматтар болу керек. Бірақ енді мен бас сарапшы ретінде көп облыстарға барып жүрмін ғой. Біздің балаларымыз, Қазақтың балалары, барлығы дарынды балалар деп ойлаймын.
Жеңімпаздардан Астана қаласындағы ұлттық чемпионатқа баратын құрама жасақталады. Ал ұлттық чемпионат жеңімпаздары қыркүйек айында Венгрияның Будапешт қаласында өтетін Euroskills сайысына барады. 1953 жылы негізі қаланған Worldskills халықаралық қауымдастығының мақсаты дүниежүзі бойынша кәсіби біліктіліктің стандарттары мен мәртебесін асыру, әлем бойынша халықаралық жарыстар өткізу арқылы жұмысшы мамандықтарды жаңғырту. Бүгінде бұл қауымдастыққа 77 ел мүше. Worldskills чемпионаттарына 22 жасқа дейінгі жастар ғана тартылады. Әлемдік чемпионат 2 жыл бір мәрте өткізіледі. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Жұбанов университетінде бүгін ғылым апталығы басталды. Алдағы 5 күн бойы оқу орында үздік студенттердің слеті, ғылыми жетістіктер көрмесі, шеберлік сағаттар, пәндік олимпиадалар, ғылыми үйірмелер жәрмеңкесі сияқты 100-ден астам шара өтеді. Бүгін студенттер ғылым қайнары ғылыми және инновациялық жобалар байқауында бақ сынады. Жас студенттеріміздің өзіндік жасқа ғылыми ашқан енді өзінше жаңалықтарының презентациясы түрінде олардың баяндамалары тыңдалады, және ол баяндамалардың өзектілігі жүргізілген жобалардың практикада қолданылуы сол жақта осылай ашылады. Ғылым қайнары жобалар байқауына 25 ғылыми жұмыс түскен. Студенттер бүгін жобаларын қорғады. Тарих факультетінде оқитын жастар тарихи жерлер туризмін дамыту жайын қозғаса, биология бөліміндегілер ауыл шаруашылығы өсімдіктерін тиімді жолмен өсіру, вирусыз картоп тұқымын жасап шығару туралы зерттеу нәтижелерімен бөлісті. Қызық идеялардың авторларын ақшалай сыйлық күтіп тұр. Бірінші орынға 100 мың теңге, екінші орынға 50 мың теңге, үшінші орынға 25 мың теңге сыйақы тағайындалған. Үздік ғылыми жоба авторлары ғылыми апталығының жабылу салтанатында марапатталады. Тәуліктің түнгі жаңалықтары осымен тәмәм. Аман сау болыңыздар.